Хабар агенттігі ұсынады. Қазақстан Республикасының ақпарат және байланыс министрлігінің тапсырысы бойынша. Әлия Уәлжанованың «Менің туыстарым» атты кітабы бойынша. Бас автор Ләйла Ақынжанова. Сценарийін жазғандар Александр Кан, Михаил Беляков. Қоюшы режиссерлар Бахтияр Сейтқазиев, Айбек Дайырбеков. Қоюшы операторлар Талантбек Ақынбеков, Евгений Крахмалика. Монтаждаушы режиссер Максим Мироненко. Бас суретші Муниса Гулиева. Композитор Мырзали Жиенбаев. Атқарушы продюсер Гүлмира Шәміл. Кеңесші Валентин Ополев. Басты рөлдерде Ғани Қолжанов, Маржан Қазыбаева, Султанна Каримова, Оразхан Кенебаев, Меруерт Өтекешева және басқалар. Әбеновтар Түркияға Бәкір мен Диананың тойына баруға жиналады. Ал Диана Наталиге бақыт әкелетін бойтұмар сыйлайды. Жанна мен дәрігер алғаш рет бірге дүкен аралап бір-біріне үйрене бастайды. Нұрлан Дарияны кездесуге шақырады. Карла Миканы әдейі ашыған кімеге тартады. Сөйтіп оған қарсы бұл тартпайтын айға қалады. Ол диктофонға жазылған жазбаны Мұхтармен бірге полицияға апарып береді. Миканың кек алуынан қорққан Карла тергеу біткенше Абеновтардың үйінде қала тұрады. 70-ші бөлім. Болды, Альбина тәте. Азырақ демалайын. Бәрекелді, Нұрлан. Дұрыс. Менің тәтемнің кеуде инсульттан кейін спорттық жүріспен айналысты. Альбина тәте, сіз менің жаттығыма кедергі жасайсыз. Басқа бір жерге барып, гимнастика жасысаңызшы. Мен сені қорғап жүрмін ғой, Нұрлан. Ит қауып алса қайтесің? Құтылуға шамаң жетпейді. Білесің бе, паркте небір қабаған иттер жүреді. Олар балаларды да қабады. Ал сен сияқты дәрменсіз адамдарға. Альбина тәте, рас айтам. Осы 5 күннің ішінде мен әбден шаршаттыңыз. Жанар мен Ахан Түркияда жүргенде сендерге бір үлкен адам бас көз болу керек қой. Нұрлан. Сен керсінше, менің сендермен бірге тұрып жатқаныма қуануың керек. Жақсы, жақсы, Альбина тәте. Қуаныштымын. Содан кейін, мен Мұхтардың әжесімін. Ал қазір екеуміз әне бір ағаштарға барып, солардан күш қуат аламыз. Қана. Альбина тәте, сіз парктегі ағаштарға да тыныш өмір сүргізбейсіз бе? Енді расын айтайын. Дария 4-ші балаға аяғы ауыр, білесіз бе? Менің мүгедек болып жүре беруіме болмайды. Өйтуіме хақым да жоқ. Маған қарап отырған үлкен отбасым бар. Денім сау болуы тиіс. Дұрыс айтасың, Нұрлан. Сол себепті өтінем. Сіз ана ағаштарға, жоқ, мына жаққа қарай жүгіріңіз. Жарай ма? Ал мен мына жаққа кеттім. Жарайды, мазаңды алмайын, Нұрлан. Бірақ сен жақсылықты білмейді екенсің. Сәлеметсіз бе, Нұрлан Аханұлы. Сөйлесуіміз керек. Мика? Жо-жоқ, о не дегеніңіз, қызыңыз бізге бөгет жасамайды. Үй үлкен, қарлығашқа жеке бөлме бердік. Қазір оның біздің үйде тұрғаны өте дұрыс. Иә, өзі де қорқпайды. Не? Оқасы жоқ, 5-ші күн болса ше. Мика полициядан жасырынып жүр. Бәрі бір жақты болғанша, қарлығаш біздің үйде қала тұрсын. Рахмет, әрияда де, тамаша адамсыз. Сіздерге де жақсылық тілеймін. Сау болыңыздар. Дария, менде бір жаңалық бар. Сенімен ақылдасайын деп едім.
ғаламтордан тапқан жаңа танысың жәйлі ма? Қазір жоғарға саған барамын, Наташа. Мен универге кеттім, мама. Содан соң ауруханаға Айсұлуға барам. Сәл тұра тұршы. Жоқ, мама, кешігем. Бұл өте маңызды, Мұхтар. Мұны айту маған да оңай емес. Бірақ бұл Жаннаға қатысты. Оған не бопты? Бірдеңе болды ма? Мұхтар, түсінші. Жанна 20 жылдан кейін баласын. Сені тапты. Ал сен оған мүлде бармайсың. Ол сенің... Анан ғой, оны қолдауын керек, балам. Күніне ең болмаса бір рет қоңырау шалу, немесе барып тұру қиын ба? Мен... Кешір, ол мені іздейттеп ойламаппын. Ой, Мұхтар, өзің балалы болғанда бәрін түсінерсің. Әрі-бері жүгіріп жүріп, шаршап кеттім. Аурухана, универ, үй, конспектілер... Таң атат, күн батат, арасында ұйықтап алуым керек. Мен бәрін түсінем. Жаннаға, бүгін кіріп шығуға уәде берем. Менің ұлым нағыз азамат, нағыз жігіт. Ал, бара ғой. Полиция сен іздеп жүр, Мика. Ал сен ашықтан ашық, мысқылдап күліп алдымда тұрсың. Мен неден қорқам? Бәрібір мені қуып жете алмайсыз. Иә, дұрыс айтасың, қолып жете алмаймын. Мен көп жөнсіз нәрселерді істедім. Полиция соңыма шындап түсті. Бірақ, мені түрмеге отырғызғаннан сіздер не ұтасыздар, Нұрлан аға? Ал түрмеге отырдым делік. Бәрібір бірнеше жылдан кейін қатты кектеніп шығамын. Сосын бәрінен кегімді аламын. Айсұлу ауруханада жатыр. Бәкір кездейсе оған аман қалды. Мен осындай халге жеткізген. Кім екенін сіз жақсы білесіз. Мұхтар, сіздің балаңыз. Той болатын кезде мені тастап кетті. Ал сіздердің бәріңіз мені сатып кеттіңіздер. Енді қолға түспе осылай адамдарды жазым қыла бергің келе ме? Жоқ. Маған ақша керек. Көп ақша. Сіздердің өміріңізден бір жола кету үшін көп ақша керек. Маған сол ақшаны беріңіз. Бұдан былай көрінбеуге уәде беремін. Біз сенің Бәкірге істегеніңді жазасыз қалдырдық. Ал одан не шықты? Айсұлу зардап шекті. Сен малғұнсың. Сол үшін ақша сұраймысың? Менің түрмеге түскім келмейді. Сіз бір кезде әкемнің жолдасы болдыңыз ғой. Енді оның қайда екенін өзіңіз де білесіз. Мұндай жағдайда адамды қудалай бермеу керек. Қолдап, қуаттау керек. Шешем сымағымда мен үйден қуып жатыр. Бәріңнің ұяттарың бар ма өзі, а? Сен жасаған қылмысың үшін жауап беруге тиіссің. Ал өзіңіз жасаған қылмысыңыз үшін жауап бердіңіз бе? Не? Әкем маған бәрін айтып берді. Сіздің жасаған қылмысыңыз үшін ағаңыз Сапар түрмеге отырыпты. Өтірік пе? Иә, жасаған қылмысымның жазасын қазір өтеп жүрмін. Бүкіл өмір бойы өтейтін шығармын. Сол жыл төбелесіп қалдық. Бірақ төбелесті мен бастаған жоқпын. Бұл жазатайым жасалған қылмыс еді. Дегенмен дұрыс айтасың. Саған ақыл айтуға менің хақым жоқ. Енді ақша беріңіз. Мен жоғалайын. Жоқ, Мика. Жоқ. Өкінесіз әлі, Нұрлан аға. Жанна, мен ауруханаға Айсұлуға кеттім. Құдайым-ау, сымдар, темірлер. Бұның не, есің ауысқан ба, Жанна? Өтік қызбай қалды, Индира. Қазір жөндеймін. Өзім жөндей алам қой, үйренгем. Сонша уақыттан бер жігітіңнің болмаған содан қой. Еркектің жұмысын жақсы көреді екенсің. Саған еркектің қажетіне, а? Индира, түсінбейм осы. Қазір түсінесік. Индира, мұның не? Бұрандыларды жоғалтасың. Мені бұрандаларың. Өмір бойы
Оса. Жанна, бір қарапайым, қысқа ғана өте түсінік дереже бар. Қандай? Есіңде сақта. Әйел, адам, еш уақытта. Қандай жағдай болмасын. Үттікті өзі жөндемеуі тиіс. Ал, сынып қалса ше? Сенің ұлың бар. Күйім болат деп жүрген жігітің бар. Ең болмаса, солар үшін өзіңді қолға алып, әйел болсаңшы. Жанна, өтінем сенен. Қалай сонда? Құдайым ау. Балаң мен жігітің өздерін еркек сияқты, үйге қажетті адам сияқты сезінсін. Әрине өтікті де сымды да, канализацияны да өзің жөндей аласың. Бірақ мені тыңдашы, солай істе. Қана, қоңырау шал. Қайда? Қайда емес, кімге? Иә, кімге? Сен мені мазақтап тұрсың ба? Мұхтарға. Дәргер Әлиге қоңырау шал, өтік істемей қалды де. Расында да. Мен мұны ойламаппын ғой. Бірақ олардың қолдар бос болмаса ше, келмесе ше. Олардың өз балаң және болашақ күйеуің екенін ұмытпа. Сөзіме сенші, келет. Сені жақсы көретіндерін, өздеріне керек екеніңді көрсету үшін келет. Сондықтан, Жанна, қоңырау шал. Есіп тұрсың ба, тез қоңырау шал. Тек шегілерге тиме. Қане, қоңырау шал. Ал, не, Наташа? Маған ғаламтордағы жаңа танысыңды көрсетесің бе? Ыңғайсызданып тұрмын, Дария. Бірден ақ жолым болған сияқты. Әлде Диананың бойтұмарының шынымен де пайдасы тиді ме екен, а? Ол Бәкірді тапты. Ал мен... Ең болмаса кім екенін айтсаңшы, немен айналысады? Ол өте қызықты адам. Менің оқыған кітаптарымды ол да оқитын сияқты. Ал бұл өте маңызды. Саяхаттаған ұнатады. Шешен сөйлейді. Меніңше өзде кітап жазатын сияқты. Жазуынан көрініп тұр ғой. Иә, қандай қызық. Хат жазғанымызға 5-ші күн болды. Әлі жалыққан жоқпын. Қайда тұрады екен? Осында, Алматыда. Білесің бе? Ол бүгін мені кездесуге шақырды. Қалай тез? Иә. Мен қатты толқып тұрмын. Ол маған ұнамай қалса. Ғаламтор арқылы хат жазғанда басқа, алшын өмірде мүлде басқа болуы мүмкін. Білесің бе? Әрине, кездескенің дұрыс, бірақ абайла. Ғаламторда түрлі адам кездесе береді. Кім біліпті қандай адам екенін? Қорықпай қойдар, иә. Нақұрыс біреу болса, бірден қуып салам. Дұрыс. Кездесу кезінде өзімді қалай ұстасам екен? Не сұраймын, не дейін? Ғаламтор арқылы бірінші рет танысып тұрмын. Ақылыңды айтшы, Дария. Сұрайтын адамды тапқан екенсің. Мен ғаламторда тек экономикалық сайттарда жұмыс істеймін ғой. Енді не істейін? Білесің бе? Ғаламтор арқылы танысқан әдеттен тыс нәрсе. Ал бізде бүкіл ерекше нәрселердің маманы кім? Альбина тәте. Дұрыс айтасың. Не-не? Өтік бұзылды? Ол қиын емес, Жанна. Істемей тұрған 3 күн болды. Неге бірден айтпадың? Енді ыңғайсыз дегенің қалай? Ренжітесің, Жанна. Болды, болды. Уайымдама. Көп ұзамай барам. Көмек қазір келеді. Сүйдім. Сәлем, Мұхтар. Сәлеметсіз ба? Бер қараш, бір жұмыс бар. Жаннаның, яғни, мамаңның үйде бір шаруасы шығып қалыпты. Соған көмектесуіміз керек. Қанеке. Жақсы, мен тек Айсылуға кіріп шығайын. Сосын екеуіміз бір-бірімізге үйренсе бергеніміз дұрыс шығар. Бәрібір Жаннаға үйленетін болдым ғой. Жерайт, келсем. Меніңше Жанна қазір саған қоңырау шалады. Өтік туралы айтады. Сен оның бойына сенім ұялатуға тырыс. Енді мәселенің бәрі оңай шешілетінін білсін. 3, 2, 1.
Мәссіған. Алло? Иә. Сәлеметсіз бі? Не, өтік бұзылды ма? Неге бірден маған айтпадыңыз? Дереу баратын едім ғой. Міндетті түрде барым. Әрине. Түкте ғин емес. Білмейсіз ғой, Дария. Сіз жайындағы материалды редакция қуанышпен қабылдады. Соншалықты ерекше не айтыппын? Сіздердің маусым журналыңызда небір керемет атақты кейіпкерлер суреттелет, актрисалар, суретшілер. Ал мен кіммін? Сіз отбасылық бақыттың құпиясын білетін қазіргі заманғы табыскер әйелсіз. Міне, онда ерекше ештеңе айтқан жоқ едім ғой. Сіз қазіргі заманда үлкен қазақы шаңырақта ғасырлардан келе жатқан дәстүрлерді қалай сақтап отырғаныңызды әңгімеледіңіз. Материалды бүкіл редакция қызығып оқыды. Оқырмандардың сізге көп хат жазатынына сенімім мол. Біреулерге көмегім тиіп жатса әрине қуаныштымын. Ал енді, Дария, бізге жақсы фотосуреттер керек. Ой, суретке түскенді ұнатпайтын едім. Қорықпаңыз, бізде тамаша фотограф бар. Фотосессияны сіздің үйіңізде өткізгіміз келеді. Нұрлаш, бізге маусымнан қонақтар келді. Өте жақсы, сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Маусым біздің үйдің сүйікті журналы. Кішкене қыздарым да оқиды. Натали мен Дария да одан ылғи бірден іздеп жатады. Ең бастысы мама мен Альбина тәте оқиды. Дария екеуміз өте тамаша материал жасап шықтық. О, менің әйелім атақты адамға айналды ма? Міне ең қорқынышты сәтте келіп жетті. Еркектердің бәрі осыдан қорқады. Нұрлаш, жетер енді. Бұрын адамдар, әне Нұрлан Әбенов әйелімен тұр дейтін еді. Енді қалай дер екен? Қане, қане? Анау кім? Әлгі атақты Дария Әбенованың күйеуі ме? Ол ылғи солай қалжыңдайды. Расын айтсам, Дария үшін өте қуанып жүрмін. Ол жайында журналдағы бір мақала жеткіліксіз. Ол туралы кітап жазу керек. Бұны менен сұрағаның дұрыс болды, Натали. Мен ғаламтор арқылы танысқан адаммен өзіңді қалай ұстау керек екенін өте жақсы білемін. Альбина тәте, сізде ғаламтор арқылы танысып көрдіңіз бе? О, не дегенің, Наташа. Мен теледидар көрем, газет оқиым, ал оларда ондай танысулар туралы көп жазады. Сұмдық. Қысқасы былай. Ең алдымен одан құжатын сұра. Куәлігіңізді көрсетіңізде. Тура солай де. Альбина тәте, мұныңыз не? Ол полицияға емес, кездесуге келеді ғой. Төгетпейді. Жөні түзу адам құжатын көрсетеді. Одан соң, өзің көбінесе үндемей отыр. Ол сөйлей берсін. Арасында тұтқиылдан арандатқыш сұрақтар ғой. Мәселен былай. Сіз осы маскүнемдіктен емделген жоқсыз ба? Ту, қойыңызшы, қандай сұмдық. Онда енді қанша жыл алимент төлейсіз деп сұра. Наташа. Ой, шыдай алмаймын. Альбина тәте, бұдан кейін сол адам алдартына қарамай, қашып кетет деп ойламайсыз ба? Айдыңызшы. Егер адал адам болса, ол қашпайды. Ой, жарайды. Әбден күлдірдіңіз ғой, Альбина тәте. Қалай болғанда да қорқыншым басылды. Көңіліңнің жайланғаны дұрыс болды, Натали. Адам еркін отырмаса, түрінен білініп тұрады. Жарай, тіпті болмаса айтатын әңгіме таусылса, оқи тұруға қол жазбамды берермін. Қалай? Есің дұрыс па? Еш уақытта берме. Неге? Себебі сол, Наташа, қалай түсінбейсің? Сен мені қара. Мен қандай ақылдымын, кітап жаздым дегендей боп, оған қол жазбаңды бересің. Ал ол кітап жазбайтын адам шығар. Сосын не болады, дұрыс, ол өзін сенен кем санай бастайды. Бұл саған керек пе? Иә, ол да дұрыс. Міні-міні, күліп отыра бер, сұрақ қой, бірақ қол жазбаңды беруші болма. Ұқтың ба? Болды, мен кетейін. Кездескенше. Иә, солай. Ал сіз сәл солырақ тұрасыз ба? Бір-біріңе жарасып кеттіңдер.
Журналға бірінші рет түсіп тұрмын. Сұмдық қиын екен ғой. Жақсы түсіп жатырсыздар. Нұрлан, суретке түсіп жатқаныңызды ұмытып, менің сұрақтарыма жауап бере аласыз ба? Жақсы, көрейін. Әйеліңізді соңғы рет қашан кездесуге шақырдыңыз? Оңай сұрақ. 5 күн бұрын. Солай. Және ол өте бақытты кеш болды. Керемет. Үйленгендеріңізге 20 жылдан асса да әлі күнге дейін әйеліңізді кездесуге шақырасыз ба? Расын айтқанда осы сұрағым мен сізді састырғым келіп еді. Менің зайыбым ғажайып әйел. Мен жас өспірім жігіт сияқты оған барған сайын ғашық болып барам. Дегенмен отбасылық өмір қиындықсыз болмайды. Кейде ұрыс керіс, келіспеушіліктер болып тұрады. Әрине, дәре екеуміз үлкен сынақтардан өттік. Мен тіпті үйден де кетіп қалдым. Оған кім кінәлі? Мен. Тек мен кінәлімін. Басқа ешкім емес. Мүлде олай емес. Егер отбасында ұрыс керіс болса, әрдайым екі жағыда кінәлі болады. Міне көрдіңіз бе? Менің әйелім ғажайып адам. Бұндай әйел дүниеде жоқ. Мен сияқты әйелдер бір-бірін жақсы көретін әр бір отбасында бар. Керемет кадр. Рахмет, Нұрлан. Ал енді екеуіңізді балаларыңызбен қоса суретке түсіргіміз келеді. Жақсы. Түсіріңіздер. Ия, Жанна. Үтік бұзылды ма? Енді нені күтіп отырсың? Біреу жөндеп береме деп отырмын. Мұхтар, не Әли келетін шығар. Олар мен сөйлестім, келеміз деді. Былай ғой, Жанна. Бір жағынан бұрынғыдай өзің үтікті жөндеуге кіріспегенің дұрыс болыпты. Ал екінші жағынан отбасылық өмірде еркек деген қалай десем екен, ұдай берген уәдесін бәрін орындай бермейді. Қанеке, күдіктенгенді қойыңыз. Келіпті ғой. Келді, мама. Жанна тете. Ой, мама. Өткен жолы сізге гүләкеле жатыр едім, сосын әлгіндей оқиға болды. Мұхтар, рахмет саған. Қандай ғажайып көздер. Керемет. Апа, сізді көргеніме қуаныштымын. Жанна, бұйрығыңызға сай, міне келдік. Міне, жаныңыз күйзелгенде жетін қарбызыңыз. Алтындарым менің. Иә, сізді басқаша елестетіп едім. Иә, кішкене қалай айтсам екен. Расын айтқанда, мен де... Сіз тым еркін қыз екенсіз. Бұл не, жаман ба? Киндер, кетчен, кирхен. Әйелге тек сол ғана керек. Балалар, ас үй, шіркеу ме? Дәл солай. Сіз де маған ұнаған жоқсыз. Өзіңіз тым қырсық екенсіз. Бұл адамды заландырады. Тыңдаңыз. Ал сіз адамның көңілгейін бұзуға шеберсіз. Қап. Уақытымды босқа кетірген екем. Қаламтордағы танысу сайтына бекер шыққансыз. Бірде бір қызға сіз сияқты шіренген күрке тауық ұнамайды. Түсінікті ме? Жарайды. Уақытты кетірмек. Сіз бір қол жазба туралы айттыңыз ғой. Көрсетіңіз. Ол не нәрсе? Я, мен кітап жаздым. Бірақ оған сіздің қызықпайтыңыз онсыз да белгілі. Кофенің ақшасын өзім төлеймін. Отырыңыз. Маған қол жазбаңызды беріңіз. Қызық. Мүмкін ауызша сөзіңізден көрі жазғаныңыз әсерлі шығар. Жақсы. Міне, оқыңыз. Бірақ есіңізде болсын. Сіздің дөрекі қылықтарыңызға шыдап отыра алмаймын. Қыздарым өзіме тартқан. Ешқандай байсал демес. Дарияға тартса дұрыс болатын еді. Мамам қатал, бірақ әділ. Ал папам мейірімді және көңілді. Қыздар, мамаларың қандай тамақты ең дәмді пісіреді? Тауықты, сосын сорпаны. Қуырдақты. Мантысы да өте дәмді. Бауырсақтар да тәтті. Ал палауы қандай? Сіз әрдайым тамақты жақсы пісіруші ме едіңіз? Жоға. Тұрмысқа шыққаннан кейін үйрендім. Қыздар, мамаларыңа ұқсағыларың келе ме? Әрине, біздің мамамыз ең жақсы.
тыңдашы. Сенің еңде біраз тұра тұрайын, жарай ма? Еңнен қуып жіберді ме? Я, көп нәрсе болды. Анам қайтадан кеуге шықты. Ал жаңа әкес мағым мені бірден ұнатпады. Анам қолмазғандай ақша беріп, саяжайдың кілтін ұстатты. Бөлектір қызым, бәрімізге жақсы болсын деді. Қош. Я, ал саяжайда түнде суық. Бес шағуын керек. Жаман. Жақсы, менің үйімде отыра бер. Ғаламат. Қандай күрделі тағдырлар. Қат-қабат оқиғалар. Сіз шын айтасыз ба? Натали, сіздің кім екеніңізді білесіз бе? Бұрын айттыңыз ғой, тым еркін, бір беткей қырсық қызбын. Қойыңыз, Натали. Сіз жыл адамысыз. Тағдырымның бақытты екеніне енді сене бастадым. Түсінбедім. А, танысуға рұқсат етіңіз. Мен атақты баспа агенттігінің қожайынымын. Сіз баспагерсіз ба? Ең жақсы баспагермін. Және қазіргі сәтте жан жақтан келешегі зор авторларды іздеп жүрімін. Тоқтай тұрыңызшы, бұлай болуы мүмкін емес. Өзім таңғалып отырмын. Қайдағы бір шөп желке қыз үшін уақытымды босқа кетірдім деп едім. Мен шөп желкемін бе? Сөйтсім, өз авторымды тауыппын. Мен сізден жұлдыз жасаймын. Сіздің кітабыңыз қалай еді? Өте керемет бестселлер. Фильмді қазақ тілін аударған Хабар агенттігі. Жүрсем де сен қайда, ойда жүрсің. Сағындым ғой сені.